Сәлем, достар! Сұрақстан каналына қош келдіңіздер! Бүгін біз сіздермен «Торт атауын тап» деген ойын ойнайтын боламыз. Бар жоғы жарма сұрақ беріледі, ойлануға 4 секунд уақыт беріледі. Ал дайын болсақ, бастайық. Мына торттың атын тап. Бұл Наполеон торты. Келесі, мына тортты таба қойшы. Медовик торты. Ал бұл қандай торт болды екен? Прага торты. Келесі тортты тап. Бұл Киев торты. Арамызда тортты жақсы көрушілер бар ма? Комментарийге жаза кетіңіздер, қандай тортты жақсы көресіздер. Бұл чизкейк. Келесі тортты тауып көр. Бұл тирамису. Мына тортты ұнататындар бар ма? Красный бархат торты. Бұл шоколадты мусс торты. Жемісті торт. Жауабы Эстерхази деген торт. Бұл Захер торты. Келесі тортты тауып көр. Суфле торты. Сіздер осы тортты ұнатасыздар ма? Рафаэлло торты. Бисквит торты. Трюфель торты. Енді мына бір тортты таба қойыңыз. Сәбізден жасалған сәбіз торты. Пломбир торты. Ал енді соңғы сұрағымызға жауап беріп көріңіз. Бұл панчо торты болып табылады. Осымен, достар, ойынымыз аяқталды. Ойын сіздерге ұнады деген үміттемін. Комментарийге неше торттың атауын дұрыс тапқаныңызды жаза кетіңіз. Сонымен қатар видеоға лайк басып, каналға жазылуды да ұмытпаңыз. Сіз тортты жақсы көресіз бе? Егер жақсы көретін болсаңыз, онда комментарийге қандай тортты жақсы көретініңізді де жаза кетсеңіз болады. Келесі видеоларда кездескенше!